10-чы акпан 2021 жыл. Астана уақытымен 13-тен асты. Мына жігіттің шетел көлік құралын жүргізуші құқығын ауыстыруға келдік. Яғни жүргізуші куәлігін ауыстыруға келе жатырмыз өзіміздің мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына. Яғни автосон. Нормально, Никит. Так, быстрее начнем. Чики, хвалим, гадя. Не алых-то? Везде не шар? Онлайн тоже. Салам алейкум. Алейкум. Жиргизи шикар. Сразу кем будет, то кем будет. На жүргүзүш куәлікті қазақстандық ауыстыру керек Қазақстан азаматы да. Куәліктері бар ма? Бәрі толық. Иә, бәрі толық қой. Сіз талон берсеңіз болды. Касса төленген ғой, ғой? Жоқ, касса ұйымы төленбеді. Касса төлесеңіз үшін. А, бірінші касса төлейміз ба? Касса төлейміз. Сол жерде жазып қойды ғой төлейтін, иә? Касса айтады. Баждарын, иә? Қай жерде касса? Касса алдыңыз ба, соңғы? Кине жан 073-ті. Не, жүргізуші куәлікті ауыстыруға келдік. Соған 073 справкасын, медициналық справка дайын тағайындау керек. Кім атыңыз? Пернебеков Нұржан Мырза. Қабылдап жатыр. Бұл ақылы түрде ғой, иә? Иә. 3000 теңге ма кассы, иә? Болды. Кассаға арнайы төлейді. Оның өзінің баждары ғой, қай жерде көрсетілген ол қай заңда? Жа, қандай қанша МРП мен деген ғой? Примерно 1 МРП болып тұр ғой, 3000 теңге болса, иә? 2917 ғой қазір 1 МРП. Сол примерно сол болып тұр ғой. Баста айтады, оманша төлейді. Дұрыс. Қазір шығып, мемлекеттік бажды төлейміз. Бірде 25 МРП, яғни 3650 теңге шамасында. Комиссион қыстайды, 400 теңге көп баса бір, 4000 теңге болар. Міне, толық медат моторлар өріп жатырмыз. Міне, как положен бәрліға заңды түрде. Ортасы тесік сияқты ғана. Қалайсыздар? Амансыздар? Жақсы, Аллаға шүкір. Рахмет. Иә, бәрі жақсы. Мына. Міне бізде бәрі заңды аймақта жұмыс істейді. Шықты, нормальный мекен көзің? Көз өтті ма? Получается, тек көзді ғана тексере ма? Қазір бізде не болып жатыр ғой былай? Неде? Жүргізуші куәлікті береді ғой. Например, көзі ашық тағады деп та. Енді ашықсыз түскенде қалай болады ол? Ашықсыз басқарып жүрген кезде жол полиция қызметкерлері ұстады делік. Қалай болады сол кезде? Штраф жазылды ма? Штрафтар болады. Бірақ ол әкімшілік бұзушылық кодексінде қарастырылмаған да. Именно ана, иә, жаңа автоматтық жүргізуші куәлік береді ғой, автоматтық ше. Со имин механика басқарып жүретін әкімшілік жауаптылық жоқ та ол жерде. Жауапкершілік қарастырылмаған да. Осы мәселелерді де бір халық сұрай береді бізден. Жүріңіз. Қайтып мына жерге келеміз. Жоқ, шүпкен мына жерге төлейміз ғой ақысын. Қазір мәреке. Өз келеді ғой, тәр төлейміз. Мұна ма? Ассалам алейкум.
Қалайсыздар? Амансыздар ма? Қызметтеріңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Мұнан біз Шымкенттің қаласы. Бұл не ма? Психологиялық, тұрғыда. Психиатр наркологтары келді. Болды. Дұрыс болды. Әрбір автоционның ішінде осы мүмкіншіліктерді ашып берді. Қазір қанша уақыт болды? Бір жылдай болып қалды, осы мүмкіншіліктер осы жерде ашылып жатырғанына. Осы қызметті? Бір жылдан көп болды ма? Жалпы бұрын жоқ еді ғой, енді анау медицинадан келіп жүгіріп жүретін еді халық ше. Қазір мына цифровизацияны енгізгелі бері жақсы болып қалды да осы нәрсе. Бір тұрғылықты бекітілді. 2019-дан бері 2019 2019-дың басында ана Бердонгар деген блогер түсірді ғой, осы мәселені республиканский дәрежеде көтеріпті. Енді 2018-де келді, бірақ одан алдында бар еді. Бар ма еді? Адресіңіз қандай сіз? Қарабастау. Шымкент қаласы. Мынау бүгінгі тізім ғой, бүгінгі. Міне, бүгінгі тізім 3 адам тіркелді, Бір күнде қанша адам тіркеліп жатыр? 25. 40, Машалла. Машалла. 100 адам қабылдайсыздар ма бір күнде? Машалла, Алла разы болсын. Есіміңіз кешіңіз. Нұрғали. Денсаулығыңызға шағым жоқ қой? Бәрі заң тұрғысында елдер айтып жатыр ғой, жаңа ақша алады, не алады деп, оның барлығы өтірікке шығарылады. Осы видеоны ертең YouTube желісінен қарайсыздар. Барлығы міне бір болмаған бір 5-10 минутта болып жатырған. Сағы кететін жер біздің қызмет тегін. Бұл кісілерге ақылы ғой. Иә. Олар бөлек бізді мемлекеттік ауруханаға жіберген. Иә. Біздің қызмет тегін. Дұрыс, рахмет. Есіміңіз кім? Аралбек. Аралбек мырза, жақсы, сау болыңыз. Не істейді? Бұны ана кабинетке барамыз да, бажды төлейміз, мемлекеттік бажды төлейміз да. Жүріңіз. Жақсы, сау болыңыздар. Қалай? Бұларда сұрап болмайды, 2012-ден кейін шықты сұраптары. Өзбекстан заңын оқыған сен 82-ші жылы алған да, правың шығар, 82-ші жылы. Олар қағаз болған ғой. Олар да тең бөлі болмайды ғой. Сол базасын алмай отыр. Соңғы нәрсе. Мынаны төлем ақысын айтып жатырмын да, мемлекеттік бажды. Қай бапқа сүйене отырып, қанша ол жерде халық қай жерден қараймыз? Қай баппен? Енді біздер мынаның бәрін қазір оқып жатырған баптарға, яғни статьяларға сәйкес алып келдік те қазір. Құжаттар ше. На законном основании деген ғой. Законное основание бізде проф мед қызметкерлер біз сотрудникпіз да. Иә. Бағаны бір жерден біз қоймаймыз. Дұрыс қой. Бағаны сол кісілер қояды. Қанша деп қояды? Сол кісілер шешеді. Соны енді мемлекеттік бажға қатысты болу керек та. Примерно сол бір МРП болып тұр ғой. Бір МРП қазір 2917 теңге ғой. Копия өтіп отыр ма осы жерде нелерді? Копиясы істей ме екен? Егер ақысын төлесеңіз өткеріп береді ғой иншалла. Істейтін болса, иә? Мереке. Ақысын төлейді және ештеңе бәрі. Олардың керек. Тағы керек ол жерге. Мынаны да копиясын алып аласаң, төлеймін деген өзіңе дәлел ретінде да. Бұны енді однозначно өткеріп береді. А, Каспи болды бар екен қазір. Мына қас кеусін. Бір сірең мөлшерлі. Мына керек емес пе? Жоқ, бұны өткермедім да. Ішінде бар ғой. Заверный жоқты бұда. Өткеріп аласаң? Мына. Өткеріп аласаң? Қарауышат сегетін. Қарауышат дейді. На, сәл қарауышат. Разница жоқ. Главный иін көрінсе болды ғой. Мемлекеттік баждарды төледік. Кассаны төленді. Кассаға неше? 3647 теңге. Услугасын алды ма касса? 400 теңгесін? Алды. Сол 400 теңгесі жазылмапты. Міне, өздеріңіз айтып жатырған сонша қиыншылық жүргізуші куәлігін ауыстырып алу, экзаменнен өтуді қиынға айтып жатырсыздар ғой. Өте оңай, өте оңай түрде тапсырып жатырмыз. Қазір көп болса бұл мекемеге келгенімізге бір 10 минут өтті. 20 минуттың ішінде құжаттарды тексеріп, талап етіп, қабылдап алу керек. Қабылдап алады да 2 сағат ішінде жауап береді.
Мүмкін жарты сағаттың ішінде жауап берер. Адамның көп болуына байланысты. Қазір мына суретке түседі мына мырза. 30 секунд демалмай тұрасыз ғой қазір, иә? Суретке түсетін кезде, иә? Демалуға болмайды. Тілесе оны, иә? Депутаттар да көп. Суретке түсетін кезде 30 секунд демалмай тұрасыз. Оны да қоса берейік. Маскыны шешесіз ғой қазір суретке түскенде. 30 секунд демалмай тұрасыз. Жете ме, өкпеңіз шыдай ма? Больницаға кетіп қалмай ма? Құжаттарды қабылдап жатыр. Шыққаннан кейін қайтадан бір түсіреміз. Рахмет. Жігіттер, міне жігіттер, жаңағы жүргізуші куәлігімізді алдық. Қуанып шығып келе жатырмыз. Көп ұзамай берді, тез арада берді. Примерно қазір уақытта айтшы, сағатта айтшы, Нұреке. Нұреке, құтты болсын жүргізуші куәлігіңіз. 13:53. Міне, біз 13-те келдік. Примерно 13-те келіп бағана түсірдік қой бастап. 53 минут өткенде жүргізуші куәлік алдық міне. Бәрлігі законным основание, бәрлігі заң жүзінде болды. Ешбір проблема емес. Сіздер білмеймін, неге проблема шығарып жүргендеріңізді. Өзбекстан жүргізуші куәлігін ауыстырып алдық. Тез арада ауыстырып берді. Иә, барлықтарыңызға сондай білімді жұқсы болсын. Барлықтарыңыз сәлеметте болыңыздар. Жақсы, сау сәлеметте болыңыздар. Негізі 2 сағат ішінде беру керек, бірақ тез тапсырдық, сразу берді. 20 минут, жарты сағаттың ішінде берді. Адамның аз болуының себебінен тез болды. Адам көп болса, бағана 2 сағаттың ішінде береді екен. Жақсы, сау сәлеметте болыңыздар.